әйел адам қыз баласы аяғы ауыр болған сәтінде ораза ұстайтұғын болса, онда бұл адамның денсаулығына зиян келмеуі өте қажет. Бұны міндетті түрде мен бірінші орында дәрігерлермен кеңесуді бұйырған болар едім. Шариғатымызда солай бұйырады. Неге? Өйткені денсаулығы кінәраты бар адам, денсаулығы көтермеген қыз келіншектердің аяғы ауыр бола тұра ораза ұстайтын болса, оның ішіндегі бөпесіне зияндық келу ықтимал. Сондықтан әйел адам ол баланың рызық нәсібесін кемітпестен денсаулығын күтіп, содан кейін бала босанған деген 40 күн тазарып, баланы 2 жыл емізіп, содан кейін ұстай береді. Тіпті әйел адам өмірде біраз уақытқа дейін ұстай алмай қалуы мүмкін. Ол мойнында тұра береді, иншалла жаратқан алдында ол тіпті кешірімге де баруы ықтимал. Неге? Өйткені әйел адамның өмірі, бұны енді ұстаймын дегені және бала көтереді, ол кезде де ұстай алмайды. Сөйтіп өмірдің біраз жеріне баруы ықтимал. Сондықтан Алла оның рахымдықпен иншалла қарайды. Яғни ораза деген адамның денсаулығын құртып, бұзақтың құлшылығы емес, қайта денсаулықты бекемдейтін, ауруға шипа алып келген, мүмкін сізге қуат алып келген ғибадат болу керек.